Мен анамнан 25 жасында туылыппын. Ұзақ жыл бала көтере алмай жүрген анам мені дүниеге келгенде әкем аса қуана қойған жоқ. Себебі ол ұлды аңсаған. Бірақ қыз болып дүниеге келгенім үшін оған көңілсіздік әкелгендей болды. Әкем ішімдікке салынып қол көтеруді әдетке айналдыратын. Анамның күні күн емес еді. Таңнан кешке дейін жұмыс істеп, киім үтіктеп, еден жуып, тапқан тиынын үйге азық-түлікке жұмсайтын. Ал сонда әкем, сен сонда да түкке тұрмайсың деп кейде бір жапырақ нан үшін жанжал шығаратын. Мен кішкентай кезімде көп нәрсені түсінбедім. Тек анамның көзіне жас алып, үнсіз еден жуып отырғаны, қолының кеберсіп кеткен есімде. Үй ішінде жылу жоқ, тек жанжал мен айқай. Әкемнің бір жағынан ең ауыр қылығы, мені бала күнімде жиі қасына алып жататыны. Ол мас күйінде маған әурет жерін көрсетіп, өскенде мұны ұстайсың да, мына жеріңе өзің уқалап саласың, сосын бала туасың дейтін. Мен ол кезде ештеңе түсінбейтінмін. Балабақшаға барып жүрген кішкентай қыз едім. Бірақ жүрегім қорқынышқа толып, көзімді жұмып қашқым келетін. Абырой болғанда ол мені қорламады. Бірақ санама салған жара әлі күнге дейін жазылмайды. Әкемнің сол әрекеті мен үшін қорлықтың, қорқыныштың алғашқы дәмі болды. Анам шыдамады, күн сайын ұрып соғып, 5-ші қабаттан бастап төмен қарай шашынан сүйреп ұруды тоқтамады. Анам кейін ауруға ұшырады. Тоқшектері байланып ауруханадан бір-ақ шықты. Ақыры амал жоқ, үй күйіміз жоқ болса да, ондай әкеден ажырасуға бел будық. Менің де санам уланды. Күн сайын анам жұмыста болғанда, ол әуретті жерін көру, қолмен ұстап көрмесең ұратын. Анам көріп шыдамады. Біз басқа қалаға көшіп кеттік. Анам мені қолынан келгенше қорғады, бірақ өзі қатты сырқаттанып жүретін. Ол өмірдің ауыр жүгін көтере алмады. Мен 16 жасқа келгенде 41 жасында анам ауыр дертке шалдығып, рак ауруынан көз жұмды. Соңғы рет маған қарағандағы жанарында мейірімде, өкініште, қимастық та бар еді. Мен жетім қалдым. Әкем менен толықтай бас тартып, нотариусқа қолхат жазған. Анамның маған қалдырған үйі де қолымнан кетті. Алаяқтарға жем болдым. Залогқа қойдым, үлкен ақша береміз деп алдады. Жатақханада жалдамалы пәтерлерде күн кештім. Қолымда ештеңе жоқ, жанымда ешкім жоқ. Сол кезден бастап менің тағдырым басталды. Жетімдіктің азабын тартып жүрген кезім. Жатақханада оқудан соң үйреншікті ауыр тұрмыс, күнде жалғыздық. Сырттай күліп жүргенмен ішімде саңылау, бос кеңістік бар еді. Біреу жылылық танытса, соған алданып қалатындай аңқау едім. Сол кезде бір жігітпен таныстым. Әуелде жылы сөйлеп, көңіл бөлгенге қуандым. Ол мені қорғағандай, қамқорлағандай көрінді. Қыз жүрегіне қажет сөздерді айтуды білді. Бір күні ол мені үйіне шақырды. Ішімде күмән болғанмен жақсы көреді деген ой басым кетті. Үйге кіргеннен бастап ол мені құшағыма тартып, омырауыма қолын жүгірте бастады. Қолынан сырғып шыққым келді, бірақ жүрегім біртүрлі қарсылық таныта алмады. Ол мені баяу шешіндіре бастады. Әр киімді сыпырып түскен сайын өзімді әлсіз сезіндім. Қорқыныш аралас ұят пен құмарлық бойымды билеп бара жатты. Жүрегім дүрсілдеп, тамағыма тығылып, көзім жасаурап тұрды. Әуелге тиіспеймін, жай ғана ұшын итеремін дейтін, бірақ жігіт мені диванға жатқызды. Жоқ деген даусым естілмегендей болды. Аспабын итерді. Ол қалаумен әрекет етіп, тәнімді иеленді. Сол сәтте өзімді тасталқан болғандай сезіндім. Қарсыласқаным бекер еді, күшім жетпеді. Алғаш рет болғандықтан бойымдағы бар пәктік моншақтай төгілді. Көзім жасқа толып, жүрегім шымырлап, неге бұлай болды деген ойға баттым. Жігіт болса ештеңе болмағандай кейін арқамнан қағып, сені екі әрпіңнен қан шықты, сені тексердім, енді сен меніксің деді. Бірақ ол сөздер көп ұзамай мен мәнін жоғалтты. Кейін білдім, ол мені қызығын алдым деп басқа жігіттерге мақтанған екен. Жан дүнием отқа оранды. Мені қорғаштап, қорғауға тиіс жан керісінше ар-намысымды ойыншық етіпті. Сол күннен кейін менің ішімде бір нәрсе сынды. Қызықпен бірге сенімім де, үмітім де жоғалды. Жоғалған арыммен бірге ішкі дүниемнің бір бөлігі де үзілгендей болды. Енді ештеңе жоғалтарым қалмады деген ой мені батылда әлсіз етті.
Қызықпен бірге қорғанымнан айырылған соң мені тоқтатар шекара қалмағандай еді. Алғашында жүрегім қан жылап, өзімді кінәлап жүрдім. Бірақ уақыт өте келе біртүрлі үйреніп кеттім. Жаным жылылық іздеді, бірақ махаббат таба алмадым. Оның орнына құмарлықты қолай бердім. Әр жігіт маған басқа бір әлем ашқандай болатын. Бір тәтті сөздермен арбады, бірі қолымен әлсіз тұстарымды тауып алды, ал бірі қатаңдығымен өзіне барады. Әр кездесуде тәнім тояттаса да жаным аш қалды. Бір рет мейрамханадан кейін мені көлігіне отырғызған жігіт бар еді. Сырттай сыпайы көрінгенмен құмарлыққа келгенде аямайтын. Көліктің артқы орындығында еріндерімді құмағайлы сөйлеп, үстімдегі көйлегімді жыртып түсірген кезде бойымды әлсіздік билеп қарсы тұра алмадым. Әр қимылымнан ыстық от сезіліп, құшақтаған сайын тереңге тарта берді. Кейде пәтер жалдап кездесетін жігіттер болды. Шамды өшіріп тек денемді сипаған қолдарына берілген сәттерімді әлі ұмытпаймын. Бірі еркелетіп тәтті сөздер айтса, бірі дөрекілікпен өз қалауына көндірді. Бірақ олардың ешқайсысы мені шын сүйген жоқ. Күні кеше бір рет қана көрейік деп басылған сәттер уақыт өте әдетке айналды. Құмарлықты іздеп, соған тәуелді бола бастадым. Әр түннен соң жүрегім бос қалғанымен, денем әлсіреп қайта-қайта сол жолды таңдадым. Махаббатсыз құмарлық екенін білсе де кеш түсіндім. Көп жігітпен болғанымда жүрегім ешқашан тыныштық таппады. Әрқайсысы құмарлығын қандырып, артынша бәрі осы ма деп сұрақ қалдырып кететін. Бірақ бір күні өзгеше бір жігіт жолықты. Ол менен үлкен, 30-дан асқан, сөзінде бір салмақ бар сияқты көрінді. Әңгімесін тыңдасаң, сені түсініп тұрғандай, сенің жаныңды жұбата білетіндей әсер қалдыратын. Сен өзгелерге ұқсамайсың деген жылы сөздерді жүрегіме амайдай жағып, бір сәтке болсын шын сүйікті болдым деп сенгім келді. Бір күні екеуміз жалғыз қалып, қолымнан ұстады. Қарашығымнан мейірім көріп, жүрегім жылып кеткендей болды. Бірақ сол сәттің арты баяғы таныс жолға ұласты. Ол мені баяу шешіндіріп, қымсынғанымды күлкіге айналдырды. Төсекке құлай кеткенде жүрегім махаббат деп алдаса, тәнім құмарлықтың құлына айналды. Оның қимылы өзгелерден өзгеше еді. Баяу басылғанмен бірте-бірте қарқыны артып, тәнімді билеп кетті. Әр ырғалғанда құштарлықтың шегі жоқ сияқты. Оның аспабы үлкен болатын. Бірден тойдырды. Таңға дейін бірнеше рет құшақтасып, әр сәтті ұмтылмастай етіп өткіздім. Ол кезде шынымен бақыттымын деп ойладым. Күндер өте біз жиі кездестік. Мен оның әр сөзін, әр ыстығын шын ниетпен қабылдадым. Осы жолы адастым. Осы адам мені сүйеді деп сендім. Өзімді тіпті әйеліндей сезініп, барлық жаныммен берілетін. Бірақ көп ұдамай шындық ашылды. Оның әйелі, бала-шағасы бар екен. Мен үшін айтылған сөздер жай ғана тәтті ойын болып шықты. Ол мені басқалар сияқты қалауын алған соң үнсіз тастап кетті. Хабарсыз қалды. Көп пе, аз ба білмеймін. 9 еркекпен жақын болдым. Өзімді тағы да біреудің ойыншығына айналғанын түсінгенде бүкіл жан дүнием құлады. Мен тағы да алданыппын. Құмарлықта махаббатпен шатастырып, жалған сезімнің құрбаны болдым. Көп адасқаннан, көп сүрінгеннен кейін мен де шаршадым. Өмірдің әрбір ұшынан соққы жеп, жүрегім күл талқан болғанда, жалғыздық ең ауыр жүкке айналды. Жақсы адам сенің тағдырыңа тыныштыққа келеді дейді. Менде таңдауда қалмаған. Енді біреуге шын сүймесем де, қасымда бір адам болған дұрыс шығар деген ойға бердім. Ол жігіт мені шын жақсы көрді. Үйленген күннен ақ көзімден мейірім көрінді. Бірақ менің жүрегім мүлде үнсіз қалды. Не жылылық, не құштарлық ерте оянбады. Мен тек жалғыздықтан құтылу үшін, қоғамда мен де біреудің жары болдым деп көрсету үшін күйеуге шыққанымды іштей сезіп тұрдым. Күйеуім мені жақсы көрген сайын, менің ішімдегі бос кеңістік одан сайын ұлғая түсті. Оның қолынан ұстасам да жүрегім дір етпеді. Құшағына кірсем де тәнім құмарлықты бұрынғыдай аңсады. Бірақ енді бәрін іште бүгіп сыр білдірмедім. Анасы да алғашында бәрін қабылдамады мені. Бұл қыз бізге лайық па деген сұрақпен күдіктене қарады. Бірақ уақыт өте келе бәріне көнді. Өмір деген өзі бір ақыспен алып кетеді екен ғой. Сөйтіп бір ұл, бір қызды дүниеге әкелдім. Балаларым тағдырымды ең үлкен сыйлық, ең үлкен жұбанышым. Олардың күлкісі мен көз жасы үшін бәріне шыдадым.
бірақ өзімді шын бақытты сезіне алмадым. Күйеуім маған шектеулер қойды. Үйде отыр, балаларды бақ, артық жүрме деді. Сырт көзге бәрі жақсы көрінгенмен өзімді темір торға қамалғандай сезіндім. Күйеуімнің мейірін сезінсем де, оның құшағы маған жылу емес, тұтқандай болып кетті. Өткен өмірімде еркектерден көрген қорлық, алданған сезім, жоғалтқан ар-намысым, бәрі бір-бір жара болып, жанымның түбінде қансыраған күйі қалған. Енді оны ешкім емдей алмайды. Әкем кейіннен кешірім сұрап келді. Өмірім соңында қызым, менің қатемді түсіндім, кешірші деп. Біз аздан араласып жүрдік, бірақ ол да отбасы құра алмай жалғыз өтті. Біраз уақыттан кейін ол да өмірден озды. Мен болсам жетім болдым. Бірақ бір қарағанда отбасы бар, балалар бар әйелмін. Бірақ жүрегімде бос кеңістік әлде толмаған. Өмір бойы шын сүймей, сүйікті бола алмай, өзімді тұтқында өткіздім. Құрметті оқырман, өмірден алынған сабақ болар оқиғаларды тыңдағыңыз келсе, менің арнама тіркеліп, лайк, комментарий жазып қолдап кетіңіздер. Келесі кездескенше.